Бәріне сәлем, бүгін мен сіздерге осындай дәмді, қарапайым, әдемі болып шығатын салат рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін лавашты аламыз, артық жерлерін кесіп тастаймыз, одан кейін дәл видеодағыдай етіп, төрт бұрышты етіп кесіп, кекс ыдыстарына салып шығамыз. Енді лавашларымызды духовкада 3-4 минуттай кішкене ғана піскенге дейін ұстайтын боламыз. Өзінің формасын ұстағанға дейін духовкада ұстаймыз. Одан кейін ішіне салатын салмаларымыздың барлығын турап дайындап аламыз. Бұл лаваштың ішіне өзіңіздің қалаған салатыңыз салсаңыздар болады. Мен осындай қарапайым ғана үйде не бар, соны мен осындай салат жасадым. Пекин капустасын, қызанақ және де шұжық, жұмыртқа, қияр, укроп барлығын майонезбен жақсылап араластырдым. Барлығын осылай жақсылап араластырып алдым. Келесі кезекте лаваштарымыздың ішіне осылай салып шығатын боламыз. Лавашты духовкаға қойған кезде мұқият қарап отырамыз. Себебі қатты қызарып кетсе, ол қытырлақ боп үгітіліп қалуы мүмкін. Сол себептен осылай ғана ақшылғанақ болу керек. Достар, өте қарапайым, өте дәмді болып шығады. Сіздер де дәл осылай жасап көріңіздер. Және де, достар, менің YouTube арнама міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар, себебі арнамда көптеген оңай-оңай рецептер бар. Барлығы қарапайым, күнделікті жаңа рецептермен бөлісіп отыратын боламын. Достар, менің арнама тіркеліп қойыңыздар, және де осы видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, лайк басып пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Достар, келесі видеода кескенше сау болыңыздар.